саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы кәсіпорынның ақпараттық технологияларының архитектурасы мен бизнес архитектурасы. Жалпы бұл дәрісте қарастыратын сұрақтарымыз: бірінші, кәсіпорынның IT инфрақұрылымының архитектурасы; екінші, кәсіпорынның IT инфрақұрылымының бизнес архитектурасы; кәсіпорынның IT инфрақұрылымының анықтау факторлары. Осы сұрақтарды жеке-жеке қарастыратын боламыз. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымының архитектурасы. IT инфрақұрылым бұл кәсіпорынның ақпараттық өзара іс-қимыл құралдарының жұмыс істеуі мен дамуын қамтамасыз ететін өзара байланысты ақпараттық жүйелер мен сервистер кешені. Компанияның бизнес үдерістерін қанағаттандыратын сенімді IT инфрақұрылымын құру компанияның IT бөлімінің өз күшімен іс жүзінде шешілмейтін күрделі міндет. Ең бастысы, IT инфрақұрылымы компания бизнесінің қажеттіліктерін қанағаттандыруы тиіс. Шын мәнінде сенімді, жоғары өнімді және масштабталатын IT инфрақұрылымын ұйымдастыру үшін жоғары білікті мамандардың көп болуы, сондай-ақ IT инфрақұрылымын құру тәжірибесі мол болуы керек. Ұйымның IT жүйесінің архитектурасы IT-дің оңайтылған көзқарасы болып табылады. Бірақ соған қарамастан бар жағдайды бағалауға және одан әрі дамытуға, жоспарлауға мүмкіндік береді. Жалпы IT архитектурасының дамуы. Ол не деген сұрақ? Бұл дегеніміз сол архитектурада қандай ақпарат немесе деректер компания бизнесіне және олардың ұйымдастырылуына маңызды. Осы сұрақты ашып алуымыз керек. Қай қосымшалар бизнеске қолдау көрсетеді? Бұл қосымшалар серіктестердің және жеткізушілердің сыртқы жүйелермен бір-бірімен тиімді өзара әрекеттесу мүмкін бе? Қолданылатын технологиялар бизнес процестерді қолдау талаптарына сәйкес келе ме? Жүйенің ақпараттық қауіпсіздігі жеткілікті ме? Компания қызметкерлері кез келген қажетті орыннан қажетті деректерге уақытылы қол жеткізе ала ма? Жүйелік компоненттерді әзірлеу мен сатып алуда қандай стандарттарды қолдану керек? Техникалық инфрақұрылым, яғни серверлер, желілер, жүйедегі басқа да жабдықтар және оның тиімділігі қаншалықты қазіргі заманға сай? Жалпы кез келген кәсіпорынның IT архитектурасын құру үшін осы сұрақтардың төңірегіндегі жауаптарды іздеуіміз қажет. Архитектура клиенттің тәжірибесі мен артықшылықтарын ескере отырып, жалпы әдістемені архитектура сипаттамасының және модельдеу құралдарының негізінде қалыптасады. Жоба барысында архитектуралық қағидалардың жиынтығы қалыптасады. Пайдаланылатын және перспективалық стандарттар анықталып, тұтастай архитектура үлгілері және оның салалары, яғни қосымшалар, деректер, интеграция, техникалық инфрақұрылым, қауіпсіздік және тағы басқалары әзірленеді. Жалпы жүйе архитектурасына көзқарасымызды келтіретін болсақ, ақпараттық жүйенің архитектурасы бұл серверлерді орналастыру, желіні ұйымдастыру және клиенттік машиналарды қосу тәсілдері деп аталады. Бұл жобаның бас инженері бұған жауап беретін. Екінші ақпараттық жүйенің архитектурасы бұл жүйенің негізгі мәзірінің құрылымы. Оған және қолданбалы модульдер мен пайдаланушылардың дерекқорларына сілтеме жасау. Бұл бас программистің міндеті болып табылады. Бірақ кез келген жүйенің архитектурасын құру үшін кәсіпорын бизнестерінің
міндеттері үшін ұтымды шешімді таңдау. Яғни іске асырылатын мақсаттарға қол жеткізетін ұтымды шешімді таңдау. Ағаштардың артындағы ормандарды жоғалтпау. Яғни барлығын стратегиялық тұрғыдан көру. Жүйе құрылғысындағы және оны пайдаланудағы олқылықтарды жою. Және қаржыны оңтайлы түрде жұмсау үшін бизнес архитектураны тұрғызу қажет. NIST, яғни ақыштың ұлттық стандарттар институты, кәсіпорын архитектурасының моделіне тоқталайық. Бұнда сыртқы міндетті және міндетті емес стандартты талаптар қойылады. Сол талаптарға байланысты бизнес архитектура құрылып, оны ақпараттық архитектура басқарады, оған ақпараттық жүйелер архитектурасы нұсқау береді, мәліметтер архитектурасы ол мәліметтерді сәйкестендіреді, және HWSW жеткізу жүйелерінің архитектурасы немесе коммуникациялар арқылы оған қолдау көрсетіледі. Кезгелен архитектураның моделі осы түрде көрінеді екен. Кәсіпорынның ақпараттық жүйесінің архитектурасы Джордж Захман моделіне ұқсас фрагмент. Яғни бұл архитектура 1987 жылы осы Джордж Захман өзінің моделін ұсынған болатын. Бұнда негізінен қажеттіліктер мен сыртқы орта, кәсіпорынның бизнес моделі, талдаушыларға ұсыну, яғни логикалық модель, техникалық архитектура, егжей-тегжейлі жүзеге асыру және қолданушының көзқарасы көрінеді. Жалпы бұл модельге сәйкес кез келген ақпараттық жүйенің архитектурасын құру кезінде бізде мәліметтер болу керек, бастапқы мәліметтеріміз, функциялар болу керек, сол мәліметтермен жұмыс жасайтын және желі болу керек. Енді алдарыңыздағы суреттен осы әр қажеттілікте не қолданылатындығы, кәсіпорынның бизнес моделі қалай тұрғызылатындығы, мінекей схемалар арқылы, немесе графиктер арқылы тұрғызады. Талдаушыларға ұсынатын логикалық модель, логикалық модельдің қалай тұрғызылуы туралы, техникалық архитектура, яғни индекстер, мына жерде мәліметтер қоры, мәліметтер қорындағы олардың байланысы және компьютерде өңделуі, егжей-тегжейлі жүзеге асыру, яғни create table мәліметтерді құру, begin end блоктар арқылы блоктарды құруға болады және мен орындаймыз. Ал қолданушының көзқарасын белгілі бір не арқылы, график арқылы көрсетуге болады. Жалпы осы суретте ол 1987 жылғы Джордж Захманның моделі болатын болса, одан кейін 95 жылғы, 99 жылғы осы модельді ары қарай дамытып, ары қарай жетілдіріп, жаңа модельдерін құрған болатын. Жалпы кәсіпорынның IT инфрақұрылымының бизнес архитектурасы. Кәсіпорындағы қызметкерлердің жұмысын реттеу үшін бизнестің тиімді жұмыс істеуі өте маңызды. Ұйымдастыру өзгерістерін енгізу әрине маманға жүктелуі тиіс. Мұндай маман бизнес архитектор болып табылады. Бұл маманның негізгі міндеті орындаушылардың қосылуын, олардың рөлін және атқаратын функцияларын орнықтыратын тұрақты бизнес модельдерді құру болып табылады. Тіпті функциялар аясында да процестер мен оқиғаларды да бар. Архитектуралық көрініс кезеңінде қалыптасатын компанияның стратегиясы жүзеге асырылатын бизнес сәулет деңгейінде де орындалады екен. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымын анықтау факторлары.
IT қызметтерінің сапасын анықтайтын негізгі факторлар бұл қолжетімділік, функционалдылық, өнімділік және экономикалық негіздеме болып табылады. Қолжетімділік дегеніміз қызмет бизнестің қызмет көрсетуде бас тартуына байланысты шығынға ұшырамау үшін техникалық және технологиялық тұрғыдан сенімді болуы қажет болған жағдайда қамтамасыз етілуі тиіс. Функционалдылық дәл сол әрекеттердің орындалуына және тұтынушы күткен нәтижелерге қол жеткізуге кепілдік береді. Функционалдылықтың күту мен іскерлік қажеттіліктерге сәйкес келуі немесе сәйкес келмеуі онда оның барлық басқа көрсеткіштері жоғары болса да қызметі оның талап етілмейді. Өнімділік сұраныстың сәттен бастап нәтиже алу уақыты болжанды. Қалыпқа келтірілген және бизнестің қажеттіліктерін қанағаттандыратындығын көрсетеді. Бақылау сұрақтары. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымының архитектурасына тоқталуымыз керек. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымының бизнес архитектурасын қарастыруымыз керек. Және кәсіпорынның IT инфрақұрылымының анықтау факторларына жеке-жеке тоқталуымыз қажет. Назарларыңызға рахмет.